Риддер біз біргеміз. Шығыс Қазақстан облысындағы тілсіз жаудан зардап шеккендерге қол ұшын беру жалғасуда. Риддер қаласы Лесхоз кентінің тұрғындарына Қазақстан халықтары ассамблеясының Шымкент қалалық филиалы гуманитарлық көмек керуенін жөнелтті. Тақырыпты әріптесім Аскен Скандар толықтырады. Шығыс Қазақстанда орын алған техногендік апаттан кейін Шымкент қаласында Риддер біз біргеміз айдарымен зардап шеккен отбасыларға қайырымдылық көмек ұйымдастыру штабтары құрылған болатын. Қалалық Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері де ел болып атқарылатын бастамадан шет қалмады. Зардап шеккен отбасыларға қажетті азық-түлік тауарлары мен тұрмыстық қажеттілік заттарын жинақтады. Халықтың елдің бірлігі қуанышта білінеді. Осындай қиын қыстау заманда көрінеді. Қуанышта бірігі оңай, ал осындай қиын қыстау уақытта осы жастардың, мынау ассамблея мүшелерінің ауызбіршілігін көрсетіп жатқаны, ол шынында да атап өтетін жағдай. Міне Шымкентте осымен үшінші осындай үлкен көмек көлігін жолға салып жатырмын. Қала тұрғындары мен этнос өкілдері тарапынан 3 тонна ұн, 2 тонна көкөніс пен жеміс-жидек, 500 келі күріш, 1,5 тонна басқа да азық-түлік тауарлары жіберілді. 800 дана асханалық су мен сусындар, шаруашылық бұйымдары, төсек жабдықтары, барлығы 8 тоннадан астам жүк жиналды. Қоғамда қайырымдықты дамыту арқылы өзара бауырластығымызды нығайтуға, бір-бірімізге деген жанашырлық қасиетті жандандыруға, қалада әрекет ететін 17 этномәдени бірлестік жұмылып, ауызбіршілігіміздің жоғары үлгісін көрсетті. Біз біргеміз акциясын, яғни Қазақстан халқы ассамблеясының бастамасыменен бүгін Шымкент қалалық Қазақстан халқы ассамблеясы, сонымен бірге қоғамдық келісім мемлекеттік мекемесі, ал олардың қарамағындағы Шымкент қаласындағы барлық этномәдени орталықтар бүгін сол Риддер қаласына қол ұшын беріп, көмегін беріп отыр. Бұл жерде мынау азық-түлік тауарларымен мәшине 10 тоннаға, 8 тоннаға жуық товар жүктелді. 12 миллион теңгеден артық товарды осы Риддердегі қай ұлттың өкілі болмасын бауырларымызға, яғни қазақстандықтарға жеткізуді алдымызға мақсат қылып қойғанбыз. Игі істі ұйымдастырып өткізуге Сылкуе халықаралық университеті, өзбек, корей, шешен, ингуш, ұйғыр, неміс этномәдени бірлестіктері мен қалалық ассамблея жанындағы аналар кеңесі белсенділік танытып, жоғары азаматтық бастамашылдығымен көзге түсті. Наскен Скандар, Талғат Елеубеков, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.